Фастфуд денсаулыққа зиян тигізетін тағам екенін әрбір адам біледі. Бұл өнімнен бас тартатын себептер көп, және солар жайлы айтып кетейік. Фастфуд деген сөз ағылшын тілінен аударғанда жылдам тамақ дегенді білдіреді. Бұндай мекемелер ежелгі Римде де болған, бірақ ол заманда тағамдарды табиғи өнімдерден жасаған. Ал қазір оған дәмді күшейтетін және иіс шығаратын қоспалар қосылады. Фастфуд ыңғайлы, жылдам және арзан болғанына қарамастан, оның бір кемшілігі бар. Ол денсаулыққа зиянды. Қазіргі кезде үй тағамының орнына гамбургер мен фри картобын таңдайтын адамдардың саны көбейіп келеді. Оның адам ағзасына тигізетін кері әсері. Ең басты кемшіліктерінің бірі калорияның көп болуы. Ол семіздікке әкелетін басты себеп. Бұл тағамдарға натрий, тұз көп мөлшерде қосылады. Натрий қан қысымын арттырып, жүрек-тамыр жүйесінің жұмысына жүктеме жасайды. Фастфуд өнімдерінде пайдалы компоненттер өте аз. Оны жиі жейтін адамда витамин жетіспеушілігі болады. Тағамдардың көпшілігі тазартылған көмірсулардан тұрады. Жақсылық болмағандықтан, глюкоза түріндегі көмірсулар қанмен араласады. Нәтижесінде қанның қант деңгейі көтеріліп, диабет және семіздікке әкелуі мүмкін. Глутамат натрий иіс және дәмді күшейтетін қоспа. Оны шамадан тыс тұтыну бүйрек және ас қорыту жүйесіне зақым келтіреді. Консервант ең зиянды қоспалардың қатарына жатады. Өндірушілер оның көмегімен сақтау мерзімін ұзартады. Аллергияларға бейім адамдарға оны қолданбауға кеңес беріледі. Көмірсулар мен қант ауыздағы қышқылдықты жоғарылатып, тіс эмалінің бұзылуына және кариестің пайда болуына әкеледі. Бұл тағамдарды тұрақты түрде пайдалану гипертония ауруына, иммунитеттің төмендеуіне және созылмалы аурулардың асқынуын тудырады. Зерттеулерге сәйкес, фастфудты көп жейтін балалар астма ауруынан жиі зардап шегеді. Сондай-ақ олар тері ауруларына бейім болады екен. Ғалымдардың ойынша, мұндай жылдам дайындалатын тағам адам ағзасына кері әсерін тигізіп, тіпті кейбір аурулардың себепшісі де болып жатады. Ең басты зияны ол асқазанға тигізетін кері әсері. Сонымен қатар, бұл тағамдар әуестік туғызады, ал үнемі біркелкі тамақтану ол да зиян. Сондықтан, мұндай тағамдардан шама келгенше бас тартып, дұрыс тамақтанып, өз денсаулығыңызды сақтаңыз.